пайызға бір есеп. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы пайызға бір есеп. Есептің шарты. Инфляцияға байланысты тауардың бағасын алдымен 10 пайызға қымбаттатты, содан кейін жаңа бағасын тағы 20 пайызға қымбаттатты. Нәтижесінде тауардың бастапқы бағасы неше пайызға қымбаттады? Осы түрдегі есептер математика мен математикалық сауаттылық пәндерінен ұлттық бірыңғай тестілеуде өте жиі кездеседі. Сондықтан бұл есепті шығару жолына мұқият зер салып қараңыздар. Тауардың бастапқы бағасын X деп алайық. Бірінші ретінде тауар 10%-ға қымбаттады. Яғни бастапқыда X болса, оған оның 10%-ын қосу керек. Біз білеміз, А санының бір пайызын тап десе, А-ны баға көбейтіп 100-ге бөледі. Олай болса, осы ереже бойынша X-тің 10%-ын табу үшін X-ті 10-ға көбейтіп 100-ге бөлеміз. Сонда X плюс 0.1 X болады. Яғни 1.1 X шығады. Бастапқы бағасы X еді. 10% қымбаттағаннан кейін тауардың бағасы 1.1 X болды. Есептің шартында жаңа бағасын тағы 20%-ға қымбаттатты дейді. Яғни осы 1.1 X-ге оның 20%-ын қосу керек. 20% дегеніміз 0.2. 1.1 X-тен. Егер біз осы өрнекті ықшамдайтын болсақ, яғни ұқсас мүшелер біріктіретін болсақ, бізде 1.132 X шығады. Мынау тауардың екінші рет қымбаттағаннан кейінгі бағасы. Бастапқыда X еді, екі рет қымбаттағаннан кейін тауардың бағасы 1.132 X болды. Олай болса, 1.132 X-тан X-ті азайтатын болсақ, бізде 0.132 X болады. Яғни, мұна бізге бастапқы бағасына қосылған баға. Қосылғаны 0.132 X. Ал 0.132 дегеніміз ол 32%. Сонымен есептің жауабы 32%-ға қымбаттаған. Тағы да қайталап айтамын, неге 32%? Біз пайызды ондық бөлшекпен немесе бүтін санмен өрнектейміз. 0.32, 0.32 оны 100-ге көбейтетін болсақ, бізде 32% шығады. Міне есептің жауабы. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгін пайызға қатысты бір есепті толығымен шығардық. Лайк қойды ұмытпаңыздар. Каналға жазылмаған оқырмандар болса, каналға жазылыңыздар. Біз бұдан әрі де математика мен математикалық сауаттылықтан теориялық материалдар мен есептерді талдап, каналға жүктеп отыратын боламыз. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Келесі кездескенше.